Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, біздің еңбегімізді бағалай кетуіңізді ұсынамыз. Сіздің әрбір лайкыңыз біздің жасап жатқан еңбегіміздің бағасыдыр. Түркияның Қахраман Мараш қаласында үйінді астында Қазақстан азаматының денесі табылды. 10 ақпанда Түркияның оңтүстік шығысындағы Қахраман Мараш қаласындағы құтқару іздестіру жұмыстары барысында әйелдің денесі табылды. Алматыдан келген туыстары оны Қазақстан Республикасы азаматы Жанар Жақсылықова деп таныды. Қазақстандық дипломаттар қаза тапқан отандасымыздың денесін Қахраман Мараштан Анталияға, одан кейін Алматыға жеткізу, сондай-ақ қажетті құжаттарды ресімдеуге барышты жәрдем көрсетті. Бүгін мәйітті Талдықорған қаласына жеткізілді. Тасымалдау бойынша барлық шығындарды мемлекет өз мойнына алды. Сонымен қатар Пегасус түрік авиация компаниясымен қаза тапқан Қазақстан Республикасы азаматының бірге келген туыстары 90% жеңілдік беру туралы уайымдастырдыққа қол жеткізді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де каналымыздың дамуына бір ғана лайкыңызды аянбаңыздар.